Мен нөмір 7-ші орта мектептің 8-ші сынып оқушысы Тілеуғалиев Нұрбол. Абай атамның 6-ші қара сөзі. Өнер алды бірлік, ырыс алды тірлік дейді. Бірлік қандай елде болады, қайтсе тату болады, білмейді. Қазақ ойлайды, бірлік аты ортақ, ас ортақ, киім ортақ, дәулет ортақ болса екен дейді. Олай болса, байлықтан не пайда, кедейліктен не залал? Ағайын құрмай мал іздеп не керек? Жоқ, бірлік малға бірлік, ақылға бірлік емес. Малыңды беріп отырсаң да, атасы басқа, діні басқа, күні басқаларда жалданыш еңбек қылады. Бірлік малға сатылса, ант ұрғандықтың басы осы. Ағайын алмай бірлік қылса, әркім несібесін Құдайдан тілейді. Әйтпесе, Құдайдан тілемейді, шаруа іздемейді. Әуелі бірінен бірі пәле іздейді. Не түсін, не ажарын, не өкпесін бұлдап. Ол болмаса, бір пәле сал, қорғалатып, бірін-бірі алдаудың амалын іздеседі. Мұның қай жеріне бірлік шықты? Ырыс алды тірлік дейді. Ол қай тірлік? Ол осы жан кеудеден шықпағандық па? Ондай тірлік итте де бар. Ондай тірлікті қымбат көріп іздемейді. Әуелі бірінен бірі пәле іздейді. Не түсін, не ажарын, не өкпесін бұлдап. Ол болмаса, бір пәле сал, қорғалатып, бірін-бірі алдаудың амалын іздеседі. Мұның қай жеріне бірлік шықты? Ырыс алды тірлік дейді. Ол қай тірлік? Ол осы жан кеудеден шықпағандық па? Ондай тірлік итте де бар. Ондай тірлікті қымбат көріп, бұлдаған адам өлімді жау көріп, ақиретке дұшпан болады. Жанын қорғалатып, жаудан қашып, қорқақ атанып, қызмет қылудан, еңбек қылудан қашып, еріншек атанып, дүниеде әлгі айтылған ырысқа дұшпан болады. Ол айтқан тірлік олар емес, көкірегі, көңіл ашық болса, соны айтады. Өзің тірі болсаң да, көкірегің өлі болса, ақыл табуға сөз қалмайсың. Адал еңбекпенен ерінбей жүріп, мал табуға жігер қыла алмайсың. Кеселді жалғау қылжақ бас, әзір тамақ, әзір ас, сыртың пысық, ішің нас, артын ойлап, ұялмас, болып жүріп тірімін деме, онан Алла жіберген ақ бұйрықты өлімнің өз артық емес пе?